Петропавлда төтенше жағдай орын алды. Мир крепостной көшелерінің қиылысында жылу трассасы жарылып, асфальт опырылып түскен. Салдарынан екі көлік бірінен соң бірі шұңқырға түсіп кетіпті. Алғашқысын тұрғындар өз күштерімен шығарып алса, екіншісін алып шығуға арнайы техника көмектесті. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Қазір аталмыш жол учаскесі жабық. Онда жұмыстар жүргізіліп жатыр. Біздің арнаның сүрлім тобы да дәл қазір оқыс оқиға орын алған жерде. Жағдайдың мән-жайын ертеңгі жаңалықтар топтамасынан көре аласыздар.